Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Жетісулық дихандар күзгі рапсты өнергәсіптік деңгейде өсіргелі жатыр. Бүгін олар отандық аграрлық ғалымдармен кездесті. Қазмұнайгаз шетелдік мұнай компаниясымен бірлесе игі іс атқарды. Алматы облысының медициналық мекемелеріне 50 оттегі концентратын сыйға тартты. Қалауын тапса, аймақ түрмелерінде шағын бизнес жолға қойылып, 350 жаза өтеуші тұрақты табыс табуда. Үкметте мемлекет басшысының биылғы жолдауын іске асыру бойынша жалпы ұлттық іс-шаралар жоспарының жобасы жарияланды. Ұлттық экономика министрлігі ұсынған жаңа құжат экономикалық бағыттың 7 қағидатына негізделген және 10 бағыт бойынша 143 іс-шарадан тұрады. Бірінші бағыт мемлекеттік басқарудың жаңа үлгісі, тиімді кадр саясаты мен шешімдер қабылдау жүйесі қамтамасыз етіледі. 2021 жылға 1 шілдеден бастап мемлекеттік қызметшілерге еңбекақы төлеудің жаңа жүйесіне көшу жүзеге асырылады. Екінші бағыт жаңа жағдайдағы экономикалық даму. Бұл бағыттың негізгі басымдығы өңдеуші өнеркәсіптің бәсекеге қабілеттілігін арттыру және қазақстандық қамту үлесін ұлғайту. Агроөнеркәсіп кешенінің әлеуетін дамытуға ерекше назар аударылатын болады. Шағын және орта бизнесті оның ішінде экономиканың зардап шеккен секторларын қолдау және дамыту жалғастырылады. Салық міндеттемелерін орындауды оңтайландыру және көлеңкелі экономиканы азайту бойынша жұмыс жүргізіледі. Бұл бағытта барлығы 42 іс-шараны іске асыру жоспарлануда. Жиында аймақтардың әлеуметтік экономикалық дамуы да сараланды. Пандемияға қарамастан 7 өңірде жетістіктер бар. Бірі Алматы облысы. Жаңа дақыл, жаңа талпыныс. Жетісулық дихандар күзгі рапсты өнеркәсіптік ауқымда өсіргелі жатыр. Бүгін жаңа бастамаға ынталы шаруашылықтар өкілдері отандық ғалымдармен кездесіп, дақылдың артықшылықтарымен тиімді тұстарына қанықты. Күзгі рапс рентабельді дақыл. Қазақ жер өңдеу және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институтының ғалымдары жетісулық диқандарды жаңа дақыл себуге шақырып жатыр. Орта есеппен гектарына 2 тонна өнім алуға болады. Бұл ақшаға шаққанда 200 мың теңге таза кіріс. Бірінші мақсаты май шығару, екінші мақсаты сол ерте көктемде көк балауса орып алу, үшінші мақсаты бал арасы, пасека дейді, бал арасыға жақсы медонос болады. Гектарынан 90-100 килограммға дейін бал алуға болады. Жалпы гектарына 5-7 килограммға дейін тұқым егіледі. Күзгі рапс мал шаруашылығы үшін де құнарлы азық. Мамандар саралауынша рапсты кейін көлемде өсіру аймақтағы мал шаруашылықтарының дамуына септеспек, әрі оны өңдеуісінің өнеркәсіптік деңгейде жолға қойылуына жол ашпақ. Екі май шығаратын зауыт ашылды. Соларға өте көп масличный культурадың өнімдері керек болып тұр. Сондықтан бүгін Қазақ жер шаруашылығы институтын шақырып, солар семинарын өткізіп жатыр. Бүгін 130 адамдай келіп отыр. Қазір осы шаруа жалықтарға осы рапстың қалай өсіретінін көрсетіп, өздерінің тәжірибесімен бөлісіп жатыр. Жақсы дақыл, бағасы да шаруаға өте ыңғайлы. Сондықтан осы ойлап отырмыз, биылғы жылы аздап көрейік, 20 гектардан бастап. Соның кейін келешекте, егер дұрыс өтіп, дұрыс біздің жерге жаңағы жерсініп сондай дақыл болса, пассивный площадьтың көбейтейік деп отырмыз. Семинар кеңес мазмұнды өтті. Ғалымдар рапсты өсіруге беталар шаруашылықтарды жан жақты қолдау қазір. Биылдыққа күзгі рапс облыс аумағында 300 гектардан аса алқапқа себілмекші. Мадина Берқызы, Ануар Амангелдинов, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Шаңырақ 5-10, 20 мен 7-20-25 жобалары баспаналы болудың тиімді жолдары. Тек халық арасында насихатталуы кемшін түсіп жатыр. Жаңа жолдауында президент соны аңдатты. Кеңінен түсіндірілуін талап етті. Осыған орай қол жетімді баспанаға қол жеткізу жолдарын бізде түсіндіре кетелік. Мәдина Берқызын тыңдайық. Шаңырақ 5-10-20 бағдарламасы. Мұнда 5% үстемақы, бастапқы жарна 10%, несие мерзімі 20 жыл.
Бұл жобаға баспана кезегінде тұрған азаматтар қатысады. Бас шарттың бірі – тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде шотыңыз болуы тиіс. Үміткердің банктердегі несиелік тарихы жақсы болған абзал. Сатып алатын баспанаңызда жаңа болуы қажет. Егер осы талап үдерлеріне сәйкес келсеңіз, банкке барып өтініш беруіңізге болады. Өтінім беру үшін банктің ресми сайтына өтіп, қол жетімді тұрғын үй деген жерге кіріп, үш олағы бар батырманы басып, о жерде шандырақ пилоттық жобасы деген жерге кіріп, өтінімізді бере аласыз. Өтінімдер қабылда 16-42-ке дейін жүреді. Шаңырақ 5-10-20 жобасымен алғашқы баспаналы болғандардың бірі Мөлдір Құрманәлиева. Ол 2010 жылдан бері Талорғанда үй кезегінде тұрған еді. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің тұрақты салымшысы. Жинаған қаражаты тұрғын үйдің алғашқы жарнасына жеткен. Осы бағдарлама тиімділігін таңдап, 8-ші ықшам ауданынан 8-ші қабаттан 2 бөлмелі пәтер алды. Мен 20-шы тамызда ең алғашқы өтінімді берген болатын. Менің көп уақытым үйді іздеуге кетті. Ал негізінен ол банктегі жұмыс 3 күннің ішінде толығымен кіртті. Егер де үйіңізді өзіңіз тапсаңыз дайын үй тұрса, 3 күннің ішінде сізге банк қолыңызға жаңағы алатын айлы ақшаңызбен және өзіңіз келіскен құрылыс компаниясының кілтін бірден, яғни пәтерді алуға мүмкіндік өте көп. Алматы облысында 12 миллионға дейінгі пәтер алуға құқығыңыз болады. На сегодняшний день в Алматинской области уже порядка... Қазіргі таңда Алматы облысында 1986-2020 жылға дейінгі 51 мыңнан аса тұрғын кезекте тұр. Бірінші кезең бойынша, яғни 1986-2010 жыл аралығында 4100 адамды баспанамен қамту кезең-кезеңмен жүргізіледі. Алгоритм талапқа сай, заң жүзінде іске асады. 7-20-25 ипотекалық бағдарламасының 5-10-20 жобасынан айырмашылығы бар. Оған төлем қабілеті жоғарылар ғана қатысады. Айлық табыс 90 мың теңгеден төмен болмауы шарт. Тұрғынның атында үй болмауы тиіс. Баспана несиесі екінші деңгейлі банктер арқылы жүзеге асады. Бүгінде облыста 200-ден аса отбасы аталған жобамен үйлі болды. 7-20-25 бағдарламасымен 374 азамат өтінім беріп, оның 224-і уже тұрғын үйлеріне кірген. Қалғандары тұрғын үй іздеу барысында. Жыл соңына дейін алады деген ойдамыз. Қазір облыста 50 мыңнан аса тұрғын баспана кезегінде тұр. Халық өзіне тиімді бағдарламаларын таңдап, өтініштерін жазып жатыр. Ал тұрғын үй кезегі қатаң бақылауда. Оның қозғалысы мен заңдылығын кез келген тұрғын онлайн үрдісте қадағалай алады. Тұрғын үй кезегінде түрлі даулар болып жатады. Кезектің алдына шығып кетті деп айтып жатады. Сол мәселелердің алдын алу мақсатында тұрғын үй жинақ банкінің базасы мен жергілікті атқарушы органның базасы интеграцияланып, электрондық жүйеде әрбір азамат өзінің кезегін ИИН немесе ЕЦП кілті арқылы тексере алады. Қысқасы, мемлекет баспанасымен қамту үшін әртараптандырып жатыр. Әр азамат өзіне қолайлы жобаны таңдап, құжат өткізсе болғаны. Мадина Берікқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Халықаралық CNPC және Қазмұнайгаз компаниялары бірлесе игілікті іс атқарды. Бүгін Алматы облысының медициналық мекемелеріне 50 оттегі концентратын сыйға тартты. Әлемді әбігерге салған пандемияның қақары қайтпай тұр. Күн салқындаса аты жаман індеттің екінші толқыны қайта өршуі мүмкін. Сондықтан кездесуде дос әрі көрші екі ел апатпен тізе қоса күресуіміз тиіс, деді қытайлық Синпес мұнай компаниясының бас директоры. Сәйкесінше осы ретте Қазмұнайгаз ұлттық компаниясымен бірлесіп облысымызға 50 дана оттегі концентраттық аппаратын тартып етіп отырғанын айтты. Бір айта кетерлігі, аталмыш қытайлық компания елімізде 20 жылдан аса уақыттан бері жұмыс істеп келеді. Такой тяжелый вот момент. Китай, Казахстан друг друга помогает, друг друга поддерживает. Осындай күрделі кезеңде қос ел бірін-бірі қолдап көмек көрсете алады. Біз стратегиялық әріптесіміз Қазмұнайгаз ұлттық компаниясымен бірлесіп 100 дана концентраттық аппарат сатып алдық. Соның 50 данасын шын жүрекпен Алматы облысына сыйға тартып отырмыз. Компания өкілдерінің тартуын облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов ыстық ықыласпен қабылдап алды. Жомарт пейілдеріне алғысын айтты. Әрі аталмыш аппараттар түгел облыс аумағындағы ауруханаларға үлестіріліп берілетінін жеткізді. Сонымен қатар Жетісу жерінің індеттің екінші толқынына қарсы жүйелі дайындалып жатқанын да тілге тиек етті. Алматинская область выделена дополнительно 7,3 миллиарда тенге на материально-техническое оснащение.
Облысымыз бүгінде қосымша 7 миллиард 300 миллион тенге бөлді. Оны денсаулық сақтау мекемелеріндегі материалдық базаны нығайтуға жұмсап жатыр. Оның ішінде 3 компьютерлік томография аппаратын, 100-ден аса EVL аппаратын, тағы 100-ден аса оттегі концентраттық аппаратын сатып алып жатырмыз. Атап кетерлігі Батыржан Құлаймергенұлы облыс ауруханаларындағы материалдық техникалық базаның қуаттылығы 89%-ға дейін дайын екенін айтты. Әрі жуырда аймақтардағы 10 ауруханаға оттегін сақтау станциялары салынып, қосымша тағы 180 жедел жәрдем көлігі сатып алынатынын да жеткізді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Көпсалалы облыстық балалар ауруханасына 3 медициналық аппарат табыс етілді. Қайырымды іске ұйытқы болған АСПК МК-519 серіктестігі. Балалар ауруханасының материалдық техникалық базасы заманауи. Әйтсе де жансақтау бөліміне мультипараметрлі мониторлар қажет болатын. Сондықтан АСПМК серіктестігінің тартуы медицина ұжымын қуантты. Табысталған құрылғылардың жалпы құны 5 миллион теңгені құрайды. Қайырымдылық помощь тоже занимается компания очень сильно. Компаниямыз қайырымдылықпен де жиі айналысады. Мысалы, алдыңғы жылы Текелдегі көп балалы отбасылардың біріне көмек қолын создық. Жер мен бау-бақшасы бар үй алып бердік. Әлі күнге дейін сол отбасына көмірін тасып беріп, көмектесіп тұрамыз. Аппараттар арнайы тапсырыспен оңтүстік Кореядан әкелінген. Мамандардың айтуынша, монитор науқастың халін толық бағамдауға мүмкіндік береді. Бұдан былай жансақтау бөліміндегі әрбір баланың жағдайы осы монитор арқылы жіті бақыланып тұрады. Біздің көпсалалы балалар ауруханасында осында бір өте бір қуанышты күн болып жатыр. Бәріне ризашылығымызды білдіремін. Бұндай аппарат өте қажет еді. Енді бүгін осында алып отырмыз. Көп-көп рахмет. Енді осы Талдықорған қаласы Алматы облысының балаларына осындай жаңында ем жасап, енді осы аппараттың көмегі тиеді деп ойлаймын. АСПМК 519 компаниясы қайырымдылықпен белсенді түрде айналысады. Бүгінгі жомарттылығынан бөлек облыстық жедел жәрдем станциясына 34 миллион теңгеге Риана Мобиль сыйлаған. Жалпы холдинг жетекшілері биылғы демеушілікке 56 миллион теңге бөлінгенін айтады. Қайырымды істе қайыр бар. Медет Жұмабай, Мадина Несіпбек, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Samsung компаниясы толығымен мөлдір экранды гаджеттер шығармақшы. Илон Маск бір сәтте 16,5 миллиард доллар жоғалтты. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Ақышта ақтүтек боран соғып, қалың қар түсті. Қардың қалыңдығы 15 сантиметрге дейін жеткен. Синоптиктердің айтуынша суық жел Канададан келген. Екпіні сағатына 56 шақырымға дейін жетеді. Жалпы қалың қар мен ақ боран штаттың 4 елді мекенін ораған. Төтенше жағдай қызметінің мамандары тұрғындарға алыс жолға шығудың қауіптілігін ескертті. Ит тұмсығы көрінбейтін ақ боранда үйде отыруға кеңес берді. SpaceX компаниясының негізін қалаушы Илон Маск бір сәтте 16,5 миллиард ақш долларын жоғалтты. Forbes мәліметі бойынша бизнес магнат миллиардерлер рейтингісінде 8-ші орынға түсті. Бұған Tesla электромобильдер акциясы құнының 19,68%-ке дейін құлауы себеп. Акцияның бүгінгі бағасы небәрі 335,99 ақш долларын құрайды. Samsung компаниясы толығымен мөлдір экранды гаджеттер шығармақшы. Ірі өнеркәсіп концерні аталмыш идеяны 27-ші табызда патенттеді. Бұл патентке сәйкес компания жаңа OLED экранды ұсынбақ. Заманауи дисплей қуат көзінің үнемділігімен ерекшеленеді. Мамандардың айтуынша, экранның мөлдірлігіне қарамастан дисплейінің сапасы жоғары деңгейде. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Медет Жұмабай, Мадина Несіпбек. Теміртордағы кәсіп, облыс кәсіпкерлері түзеу мекемелеріндегі азаматтарды да жұмыспен қамтып отыр. 350 үсті тұлға еңбек етіп табыс табуда. Тұтқындардың айтуынша ұсынылған жұмыс олардың мемлекет алдындағы қарыздарын өтеуге мүмкіндік береді. Түзеу мекемелерінде жыл сайын ашық есік күндері ұйымдастырылады. Бұл тұтқындар өмірінің қалай өтетінін көруге мүмкіндік береді. Нәтижесінде мұндағылардың да еңбек ететінін байқауға болады. Жақында іскер кәсіпкер Ла-155-те 14 колониясында ет өңдеу комбинатын ашты. Мұнда 10 түрлі ет өнімдері әзірленеді. Мы работаем без свинины, без сои, без добавок. Өнімдердің барлығы халал. Шошқа етін, соя және түрлі бояулы қоспалар қосылмайды. Бізге қылмыстық атқару жүйесі комитеті қолдау көрсетеді. Яғни арнайы көліктер арқылы өнімдер сыртқа шығарылады. Қажетті қоспалар әкелінеді. Барлығы уақытылы жеткізіледі. Бізде қазір 25 жұмысшы бар. Алдағы 1-2 айда олардың саны 2 есеге арттыру жоспарда.
Мұндағыларға еңбегі үшін жалақы төленеді. Ай сайын ең төменгі еңбек ақы мөлшерінде қаржалады. Сотталушылардың айтуынша ұсынылған жұмыс олардың мемлекет алдындағы қарыздарын жабуға мүмкіндік береді. Түзеу мекемелерінде жалпы 25 жұмыс объектісі бар. Мұнда 350-ге жуық тұтқын қызмет етеді. Сфера деятельности осужденных, начиная от швейного производства. Мұндағы сотталғандардың негізгі қызмет саласы тігін, метал өңдеу және бетоннан бұйым жасау сындылар. Бүгінде бізге қоқыс жәшіктерімен айналысатын кәсіпкер келді. Олар тендерді ұтып алды. Енді олар заманауи қондырғыларын әкеледі. Нәтижесінде қоқыс жәшіктері дайындалады. Құқық қорғау саласының қызметкерлері өңір кәсіпкерлерін түрме аумағында шеберханалар мен өндіріс орындарын ашуға шақырады. Облыстың қылмыстық атқару жүйесі департаменті кәсіп иелеріне жан-жақты қолдау көрсетуге дайын. Жалпы Алматы облысында бүгінде 3000-нан аса сотталушы жазасын өтеуде. Олардың 70% түзеу жұмыстарына тартылған. Меруерт Қыдырбайқызы, Ануар Амангелдинов, Степан Мирешко, Жетісу телеарнасы. Елімізде шектеу шаралары жұмсарғанына орай спортшылардың жабық кешенде дайындалуына рұқсат берілді. Грек-рим күресінен Қазақстанның жастар мен жасөспірімдер құрама командасы спортзалға кіріп, кілемде күресе бастады. Ал жазда далада үйде дайындалған балуандар бұған ерекше қуанған анық. Олар осыған дейін ет қыздырып, жалпы дене дайындығын жүргізіп келді. Енді міне классикалық күрестің әдіс тәсілдерін сауатты орындап, шеберлігін шыңдауға толық мүмкіндік алып отыр. Қазақстанның жастар құрама командасы жыл аяғында әлем біріншілігінде өнер көрсетеді. Дүниежүзілік додада Еуропа елдерінің бірінде жалауын желбіретеді деп күтілуде. Ал жасөспірім балуандар Азия чемпионатына дайындалып жатыр. Сонымен қатар халықаралық бәсекелестерде бағын сынап жүлдемен оралуды жоспарлаған. Айта кетейік, ел құрамасы сапында Алматы облысының өрендері жетерлік. 4-5 ай аралығында карантин кезінде табиғат аясында далада дайындалғаннан кейін осы 40-50 бірінен бастап кілемде дайындық үстінде қызу дайындық үстінде жүріп жатыр. Әр спортшының әдіс тәсілдері бар, соны әр приемдарын тәсілдерін қайталауымыз жатыр. Істейтін өзімнің қаруының приемім жамбас, ол өте өзім уверенмін, соған соны дамытып жатырмын қазірше. И қолдан екі қолдың астынан прогим бар, соны жетілдіріп жатырмын. Өте керемет өтіп жатырмыз барымыз. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.